Ассалаумағалейкум, мұсылмандарым, қазақтарым. Қазір қасиетті Рамадан айы, көптеген адамдар ораза ұстаған бірін-бірі ауыз ашарға шақырады, кафеге, ресторанға. Сіздерді алданып қалмасын деп, әдейі алдын ала ескертуге шешім қабылдадым. 5 апрель күні 2023 жылдың менің ұлым бірінші рет ораза ұстады. Соны ресторанға шақырып, ауыз ашуға қуантайын деп ниет еткен едім. Сосын инстаграмды ашып іздей бастадым, рекламаларды қайсысы дұрыс болады деп қарасам, Абдуллина 70-ші көшедегі Пугасова деген ресторан шақырып жатыр екен ауыз ашуға. Олар бір адамға 5900 теңгеден ифтар ұсынады екен. Сосын сол жерге қоңырау шалып, кешкі сағат 7-де 2 орынға тапсырыс бердім. Біз уақытында келіп көрсетілген столға отырдық. Онда үстелде мөлшері мен түрі бойынша қойдың құмалағына ұқсас 4 кішкентай финик, 3 свежий емес бауырсақ, кішкентай шелпек және 2 адамға 1 литр арзан су болды столдың үстінде. Официант шақырып оған ифтары сағат 7-ден 23 минут кеткенде екенін айттым. Және уақытында тамақ келуді ескерттім. Ол бәрін түсінгенін және 7-ден 23 кеткенде барлық тамақтарды уақытында әкелем деп уәде берді. Сосын 7:40-та басқа бір даяшы келіп, бірінші даяшы бәрін шатастырды деп дайын өнімдер жоқ екенін айтты және менюменен тапсырыс беруді ұсынды. Мен сорпа, стейк және 1 литр суға тапсырыс бердім. Олар тамақ әкелгенше шыдай алмай ұлымыз екеуміз столдағы шелпек пен бауырсақтарды жеп қойдық. Сорпаны тек 15-20 минуттан кейін әкелді. Ифтардан кейін тамақты күтіп, біз столда 35-40 минуттай отырдық. Содан кейін олар 2 кішкене кесек ет әкелді. Мен стейк қалыпты мөлшері үлкен болады деп ойлап едім, олай болмай шықты. Жанында 2-3 ас қасықтың мөлшеріндей шала пысқан макарон болды. Тез тамақтанғаннан кейін мен есеп-шот әкелуді өтіндім. Шот әкелген кезде мейрамхана иелерінің ашкөздігіне таңғалдым. 1 литр арзан судың құны 799 теңге екен. Кішкене шелпекпен 3 свежий емес бауырсақтың нан себеті деп аталады, бағасы 750 теңге тұрады екен. 2 адамға шаққанда жиынтығы 10% қызмет көрсетумен бірге 16 000 теңгені құрады. Ал 10% деген біздің елдің заңдарына қайшы келеді. Бұлар соны 10%-ында ақша тауып отыр, ұялмай. Мен төлемді QR кодымен қабылдауды сұрадым. Бірақ даяшы салықтан түскен кірісті жасыру үшін ақшаны Каспий голдтың нөміріне аударуды талап етті. Сонымен бірге чекті де бермеді. Мен бірінші кезекте 799 теңгелік 1 литр судың құнын ашуландырды мені. Дүкендерде мұндай арзан су бар жоқ 100 теңгеден артық тұрады. Директор ораза ұстайтын мұсылман, хиджаб киген администраторша да ораза ұстайды екен. Осы қасиетті Рамадан айда олар өз бауырларын ұялмай алдап мейрамханаға арзан бағамен шақырады. Бірақ олар келгенде олардың есебінен көбірек ақша табу үшін меню арқылы тапсырыс беруге мәжбүрлейді. Өйткені бұлар реклама бойынша ауыз ашарға бағасы 5900 теңге деп көрсеткен. Бұл таза алдау болып табылады. Көптеген мейрамханаларда бір адамға швед столы бар болғаны 6000-7000 теңгені құрайды. Қанша жесең де, тойып жесең де. Ал біздің столдан 16 000 теңгеге төлеп ішкен тамағымыз не ішкенімізді білмей қалдық. Үйге келіп инстаграмды ашқанда мен олардың жарнамаларын қайтадан көрдім. Және жарнаманың төменгі жағында адамдар бармау үшін бармаңдар деп жаздым. Әкімшілік мені полициямен қорқытты. Содан кейін директор маған шығып, егер мен демей қалсам, ештеңе айтпасам, ештеңе жазбасам, ертең олар маған үйіме тегін ифтар әкелетінін, немесе мейрамханада тегін қызмет көрсететінін, немесе олар менің ақшамды қайтаратынын және айтып өңдей бастады мені. Жазбашы деп. Мен оған сен ойлағандай ақшаға сатылатын сатқын жезөкше емеспін дедім. Және мұсылмандар хабары болу үшін YouTube, Facebook, Instagram және TikTokқа видеороликтер орналастырамын деп уәде бердім. Шындығында маған олардан ештеңе керек емес. Мен жұмсалған ақшаға өкінбеймін. Мен басқа мұсылмандарға өзім сияқты олардың өтірік жарнамаларына сеніп алданып қалмасын деп әдейі алдын ала ескерткім келеді. Өйткені қасиетті Рамадан айында сол рекламаға сеніп көп адамдар барады.
5900 теңгеге деген ол өтірік. 5900 теңгеге сіздер тамақ ішпейсіздер, сіздер меню бойынша ішесіздер. Егер ол қасиетті Рамазанда олар осылай жасаса, олардан жай күнін күтуге болады. Сондықтан сақ болыңыздар, алдымен біліп алыңыздар. Ең басты ескертетінім, тамақтары да өте нашар екен. Мен де ұлым да понос болып қалдық олардың тамағын ішкеннен кейін. Бір емес 2 күнде понос болды. Бұл деген, значит, олардың тамақтары дұрыс емес, микробтар бар деген сөз, адамды улайтын.